нбаянсұлу қайырлы күн бүгін он жетінші желтоқсан сұхбат құрып отырмыз енді сұхбатымызда өзіңді бірінші таныстырып өт содан кейін мына біздің ата жолына қалай келген туралы айтып кетсең рахмет армысыздар қақ ел, қазақ елім көремен қауым менің есімім Сұлу қамедоллақызы ыыы ә... Тұр тұрған жерім қазір жібек жолы ауылы бұрын орыс ауылы болған сол не айтайын мен енді бл отыз жеті бастап ауырдым асқазаннан ауыратында больницке баратын больництан көмек болған жоқ сөйтіп жүргенде қырық ә... қырық жасқа келгенде ата жолы келді ата жолына барып түркістан арыстан бабаны аралап әулие аралап ә, шипа таптым сол жерден отбасыммен бірге бардық жол, жолдасым жеңіспен бірге барып сол ем, а, ем алып бата алып келдік сол кезде бізге қасиет берді қасиет қасиет бергесін Ағыл, қыдырәлі момбайұлы бізге жүрегімізді ашты Мен жүрегіме түктібай ата жеңіс жолдасым ә, сүйінбай ата сөйтіп жамбыл ата ордасы ашылып бізде үйде қызмет істедік адамдардың көзін ашып бір орыстың ауылда о көп, көп орыс халқын мен түркістанға апардым ауырған қиналғандар келіп жүрді шыраққа шырақтан бата алып жеңілденді бір валя деген қазірде де ә, тұрады жерде бір шыраққа келді қызымен ішіп жүретін арағын ішіп ә, келіп мынау ә, жүз теңге сұрайды сол сол анамнан мынаны кетіп жүретін сосын мен айттым валя сен келші маған бүгін шыраққа кешке дедім сосын келді дәретін дәретін алғыздым дәретн алып келіп отырды шын жүрекпен отырды содан шыққаннан кейін мен бір үш төрт күннен соң кө... нетсем мен арағымды тастадым дейді қалай тастадың вот я к вам приходил один раз вот шырақ ия маған жақсы болды орысша сөйтіп айтып жатыр мен қуандым сөйтіп көршілерім көршім көрші қарама қарсы тұратын ауыра береді ауыра береді сосын мен ол келіншекке айттым айттым сен сенде ауру жоқ сенде қасиет дедім ол да шыраққа келді сосын түркістанға жол түсті түркістанға мен айттым барасың ба Барам. мен дейді уже операцияға да барған ауырмайтын жер жоқ нина аты нина огневская деген әлі тұрады орыс адам орыс адам көршім иә орыс болды ра келген жылы сосын ол нина да өзі декабрь айында өзі түркістанға барып келді құдірет барып көзі жеттіп, келгеннен кейін қазір де міне қазір 64-те, еш ауырын деп қазір айтпайды сонда айтқаны ғой ой қандай тамаша деп сосын өзімен тағы да ы енді өзіме өзіме анау жақсы болғасын сауап істейін деп тағы да бір екі орыстың әнін апардым олар да тұрбатыр, ауылда кәдімгі -қа операциядан жаман болып шыққан келіншекті апардым а біреуі зина менің құрдасым алпыс бесте қазір екіншісі мал мал доктор иә екеуі бірге бардые барғаннан кейін анау ыыы көріп шымкентті көріп кәдімгі өздеріне қуат алды ма жүгіріп қуанып жүрді сөйтіп анау ол кезде кавз автобусын барамыз сол кезде ол кісілер ана автобустың ішінде жуып жуды кәдімгі жуып тазалап сондай содан екі тастың ақбар тасын өттік өткенде анау алдында анау орыс зина деген алдын мейтін, қорқсаң, өтпейсін, жо, мен айттым қорықсаң өтпейсің жоқ қорықпаймын мен өтемін кәлима біздің кәлиманы айтты ля иллаха ла, иллалла мұхаммед раса өзін, өзінің орысша орысша өзінің нелерін айтып құрандарын оқып кәдімгі менің алдымда жүрді анау тас екі тастың арасынан өтті өт алды иә өтті анау екінші өткен жоқ оның енді операция деген ол қиналып барған ол оны өткізген де жоқ шырақшылар енді ана ана келіншек өтті сөйтіп барып келе жатқанда айтды мен енді жылда барам түркістанға жылда сенен қалмаймын сондай маған енді өзім қуанып енді сол жағ сондай неге енді аллаға рахмет осы адамдардың көзі жетіп хикмет осындай хикметтер болды о тағы да көп қоқ, хикметтер болды бір жындыханада жата беретін бір әйел ол мына кеңес деген ауылда тұрады қазір тұрады сол кісіні апардық сол әйелді ай, ай, апардық ол әйел анау ана барғанда кәдімгі кө, неге көтерілді биік тауға көтеріліп жақсы болып келді больницқа жата берді қазір жатуын қойды сондай сондай да сол ауылда иә ол жоқ біздің кеңес деген ауылда өзім тұрған ауылым мына жерде ақкөлдің жанында кеңес ауылында туғанбыз сол жерден барды енш... ол кешк ә, ә, ол келіншек жылда қиналып аларатын. ондай хикметтер көп сосын сондай жақсы болды сосын жолдасында жақсы адамдарды газель алдық жағдайымыз өз алла тағала қолдап әруақтар қолдап анау машинамыз жеңіл машинаны газельге ауыстырдық газельмен анау қарасай батырға ағынтай батырға шығарады бес, бес ата әулиеге шығарады сөйтіп жүрді жолдасында жақсы болды денсаулығы жақсы болды менің асқазаным қай, ауырған қайда кеткенін білмей қалдым мен бір шелек көтере алмайтын мал ұстадық құс ұстадық жас кішкентай ұлым болды. Сон сонда мен қиналып жатып қалатынды сол ауруым қай кеткен кеткенін білмедім осы жылда түркістанға барам ыосын әулиенің қоңыр әулиенің суына барып сол соларға түсіп сөйтіп жүрдік мен кел қанша ауруым болды оны ауруларымды ұмытып та қалыппын осылай қала сөйтіп жүрген сөйтіп жүргенде содан кейін ақұл екі мың тоғызыншы жылы қыдырәлі атамыз қайтып кетті қайтқаннан кейін біз енді ы ә, тексеріс ә, болды сөйтіп сөйтіп жүргенде мен анау мешітке барып жүрдім мешітке барып намазхан болдым мешітке барып арабша енді қай жылдан бастап екі мың бесінші жылдан бастап маған бата да түсті намазға жыы намаз оқыңыз деп отыз жет иә отыз жеті жасымда мен сүрелер жаттап алғанмын бала осы кен, кенжетайым отыз жеті жасында тудым да сүре жаттап ол кезде жаспын мол нелер ұстаздар айтты апай намазға жығыл мен айттым мен намаз оқып жығала алмайтын шығармын менің малым бар балам бар Ө, уақыт жоқ дедім уақыт табасыз деді намазға мен сөйтіп мен жыға алмадым бір бір апайға барып үйренемін дедім үйрене алмадым енді болмаған деп ойлаймын ниет болған жоқ енді мынау қазір ә, осы ар... түркістаннан келгенсін намаз дегенсің екі мың бесінші жылдан бастап мен чх үч... учхоз қозым... деген біздің жанымызда не бар сол жерге барып намаз мешіт бар анау меіттің үлкен мешіт иә мешіттің мешітке барып сол намаз үйрендім кәдімгі ста ұстазым, ұстазым орынбасар орынбасар ұстаз болды сол кісіден кәдімгі намаз үйрендім дұрыстап сосын ол кісі айтты енді арабша үйретемін деді арабша дәріс оған да жазылдым күнде барам ол кезде бізде, бізде қатынасу қиын болды енді попутка газельмен барып жүрдім барып күнде барып содан үйрендім арабша жазу жазу үйрендім құран сүрелерін бәрін жаттадым арабша оқыдым енді құранға құранға түстім сөйтіп жүрдім енді мен сол кезде мен тағы да бір бірдеңе басты ауру ауру дейтін ауру емес жатқызып қояды басым ауырады күш жоқ ұйықтатпайды тоңдыртады сондай өзім ойладым бұл не екен бұл не екен деп ұйқым қашты енді құран кәрімді қазақшасын оқиын десем оқи алмаймын бірдеңе намаз намаз оқимын намаздың намаз өзін нетіп сосын ораза ұстай бастадым ораза ұстағанда оразамды дұрыс ұстай алмадым сосын тамақ тамақ іше алмаймын ешқандай ауруым жоқ үйдің шаруасында үйдің тамағында да істей алмай жүрдім содан кейін ә, жолдасым айтты таста анау оразаны қалай ұстайсың өзің тамақ ішпейсің деп сөйтіп енді тарауыққа барып жүрдім күнде тарауиққа барамыз енді оразада ә, намазханбыз сол тарауыққа барамын тарауықты бір сағат оқисыз ғой сонда тұра, зорға де оқимын оқып өзім сосын жол баламен барып жүреміз келемін үйге тағы жатып қаламын содан кейін сөйтіп жүргенде арыстан бабаға барғанда мен арыстан бабаның суын әкелемін неден құдықтан су әкеліп мынау намазхандарға дастархан жаямын енді түркістанға барып келдім судан ауыз түгізіп сонда бас имамдар болады ішімізде енді намазхан әйелдер болады ол құран оқып бағашылайды. сол кезде арыстан бабаның суы ішеді енді ешқандай былай әсер айтпайды енді ол кісілер өзім Қа қалған кісілер енді ішеді иә жақсы екен жақсы екен тұз тұз а тұз екен дейді ол кісілер тұз бұл ем бар шипасы бар деп айтамын сөйтіп жүрген сөйтіп жүргенде сөйтіп жүргенде намаз мешіттен ә, де маған ешқандай әсер болған жоқ денім саулығым түзелген жоқ содан менде больницқа барсам қантым көбейіп кетіпті қант сқандай са, сосын зоб зоб щитовидка ондай врачтар маған бітте бітте дәрі жарып жазып берді Қау. мен оны дәрі ішкім келмейді сосын қызым айтады мама сенің енді сен жас емессің дәріні іш деді бес күн дәрі іштім сосын астанадан керуен барады екен қоңыра әулиеге сосын айттым мен қоңыр әулиенің суына түсіп келейін деп кеттім соған барып қоңыра әулиеге барып төрт бес күн жүріп суға түсіп келдім сосын түркістанға керуен болды түркістанға да барып келдім қырық бір әу, әулиеге содан келгеннен кейін ыыы сөйтіп жүргем жақсы боламын уақытша бір ай екі ай тағы сол тазалып сол қалпыма түсіп жүрдім ойладым бұл неден екен дедім да мешітке барып жүрдім ба бі, содан кейін одан кейін барып жүрдім енді барған жұма жұма намаздарына барып жүрдім иә yeah, жұма намаздарына барып жүрдім содан кейін 2019 мың жылы осы сәуір айында теледидардан тоғберген ағаны менің бауырым көріпті ол кісі осы кісі туралы сосын ә, ол көріп тыңдап сосын маған айтты сен не осылай киінесің қазақша кәдімгі тақуалықты меңгересің аяғыңа мәсі басыңа орамал ә, деп сөйтіп маған айтты сөйтіп бауырым бауырым айтты маған сосын мен қарап жүрдім енді өзім өзім сол кезде қиналып жүргем ауырып жүргемін ауырғанда сода мен мынандай сұрайыншы сонда ана ата жолында бірінші кездегі ата жолы ол кезде толық киінбедіңдер ма ол кезде толық басымызға косынка салдық өзім әкімшілікте жұмыс істеп жүрдім да косынкамен жүрдім басыма косынка киіп жүрдім шешкентаға барғанда да ко иә косынка yeah, сосын енді көйлектер қалай көйлегіміз енді ондай ұзын көйлек киген жоқпыз аяс иәмәсі жоқ мәсі үйде киіп жүрдім жұмыстан келгенде жай өзім үшін намазға толық дәрет ше дәрет алып жүрдік неде мешітке барғанда толық дәрет намаздардың алдында оқып алып жүрдік намаз оқығарда бес уақыт намазда алып жүрдік мешітке барарда аламыз а былай толы күні бойы толық дәретпен жүрген жоқпыз енді мен мынандай сұрақ қояйыншы сонда сен жаңа айттың ғой екі мың төрт деп қалдың ғой мешітке барып саған нама ә... 2005 екі мен түркістанға барып келгеннен кейін түсті намаз намаз оқуға иә yeah. сол енді 2005 мың бестен он тоғызыншы жылға дейін бар, өзген жоқсың иә yeah? Өзген жоқпын мешітпен мен намазхан болдым апайлармен бірге жүрдік біреу бір не андай құдай болса шақырат келіңіз бүгін біне, сондай сондай енді сен аздап ауырлықты сездің ауырып жүрдің ал қалған намазхандардың көңіл күйері денсаулықтары иә ол yeah, кісілермен шай ішіп отырсақ әңгімелесіп ол кісілер ана жерім ауырады мына операцияға бару керек мен айтамын алла тағала бізге он екі мүшені берді ғой аманат қылып сол мүшені біз анау не несіз анау пышаққа бармауымыз керек сотп айтамын ол кісілерге yeah, намазханға мешітке күнде барып жүрсе ыыы намаз оқып жүрсе бес уақыт намаз сонда да ауырды ол кісілер ол кісілер ауырды больницқа барады дәрі дәрі ішеді мен йт дәрі неге ішесіздер ма солай мен үлкен апайлар болды жастар болды бәрі ауырмайтын адам жоқ сол жерде қарап отырамын мен айтамын неге сіздер түркістанға бармайсыздр неге арстанбабаға барып бата алмайсыздар деймін ғой ол кісілер ол шерік ол баруғ болмайды ол құран әруаққаме қалай уақ ол олар сөйтіп айтады маған намазхандар иә иә мен оларға айттым неге барып бата алмай мен де ауыр сонда енді. сен өзің екі бестен он тоғызға дейін сол тмаңында Мешті, жүрдің б ә? жүрдім жүрдім мәді, барып ол кісімен он төрт жылдай қарама қатынасым жақсы болды сосын назипа деген осы намазхан болған ол кісі маған хабарласты бір күні мен мен ауырып ауырып жүрмін деді ол кісі айтты осы ол кісі ә? де намазхан ол да намазхан бірге жүрдік ол кісі учхозға да баратын бірге сосын мен айттым мен сондай тоғыберген аға деген сол кісіні сол кісіні сол кісіге барып жүрмін дедім ол кісіге келіп жүргенде уже сонда сен тоқбергенге де да, барып жүрдім содан кейін мешітке баруды иә ара тұра барып жүрдім ара тұра барып жүрдім жұмаға барып жүрдім айт намаздарына барып жүрдік иә содан кейін сосын нәзипа деген менімен хабарласты апай ол жетпістен асқан кісі маған айтты мен балам қатты ауырушы еді мешіт намазды білет, түкіл сүрені біледі құран оқиды но ауруы не деді ода алға... намасқан баласы олдан иә сәбит деген баласы мен айттым онда келіңіздер сәрсенбі күні мына шырақ болады дедім осы Орда, осы сен ол кезде ордаға келіп жүрдің келіп жүрдім маған жақсы мен бір қамшы алдым маған жақсы болды сосын ол кісіге айттым келіңіз ол кісі келді баласын алып ол кісі де да жақсы болды баласы міне қазір мұнда жүр бізде осында жұмыс істеп жүр жұмыс істеп жүр ол басынан ауырыптұр ана кісінің аты кім дедің шешес назипа назипа ол кісі де келіп қамшалды ғой мені қамшы алды иә ол кісі де қуанып келді мен да ол кісі тақуалығы толық болған жоқ отыра лмайды содан кейін жақсы болып кетті ғой ол кісіе алғанда сол намаз оқығанда болатын тақуалығы толық болмаған содан мынау осы жерге меңгеріп пақуалықты меңгеріп жылы киініп жүннен бас киім жүннен аяқ киім киіп содан те енді мынау күллі іштегі қаралықты шығарып сол қамшы алып ол кісі жақсы болып қуанып маған алғысын айтып жүр ол кісі де баласын жақсы ал енді баласы мен білем, бір жылдан асып кетті ма екі жыл болып қалды мой советбізде бір жыл бі, мен келгелі бір жыл сегіз ай болды ол кісі олар менен бірай, бір ай бір айдан кейін келді сондай келдіиә келді, келді, және сәбит күнде келеді деуге болады иә күнде келеді мына бас кезінде білдің бе түрі қандай болды қазір қандай иә yeah, қарсылық боли yeah. қазір жақсы екі қамшы алды ғой иә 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 қазір жақсы өзі айтады мен дейді мен, мен өзі айтады мен бұрын сенбейтінмін әруақ әруақты дегенге қазір арсан бабаны кір сеземін арстан бабаның қолдауы дейді жанымнда жүреді дейді yeah, иә yeah, иә yeah. ол да бұрын шеріктеген ы мынау және ол басында онша но... тұйық yeah, болды иә сөйлемейтін иә қазір ашылып кетті ғой иә ашылып кетті жп жақы сөйле жақсы сөйледі иә yeah. өзі қуанып жүреді келгенде мына ордаға қуанышпен келемін дейді анау жүрегім тартып тұрады осы жаққа дейді сөйтіп солай өзі ә. айтады бірге барамыз кеткенде кешке бірге үйге барамыз сонда айтады мен мына жаққа қуанышпен таңертең мына жақтан хабар келсе жүгіремін дейді асығып келем дейді мында дейді сондай недейді ереме өзің енді мына жаңа басында айтып қалдың ғой ана жерің ауырады мына жерің ауырады енді осында сен екі жылға тақап қалдың қазір қалайсың мен осы биыл мен ә, неден індет мен індетпен менің жолдасым ауырды жаман аурумен осы жолдасым жеңіс жарым иә ол ата жолымен байланысы бар, бар ма еді Қаз, қазір енді тақуалығы жоқ дәреті жоқ енді кішкене қараланған ба енді кішкене нетпей жүр намаз ата жолынан байланыс үзген ғой үзді құран құран жақсы оқиды құран жақсы оқиды құранның бәрін жаттап алған Енді Бірақ та жоқ енді бір хикмет айтайын осы биыл ауыр, ауырды қатты ауырды үйден дәрі дәрі дәрмек алдық бәрін өтті система ештеңе көмек түспеді сосын мен айттым жанына кіріп әй жеңіс сен ауырыжатрсың ғой құрбандыққа шық, бір отыз үш мың шығар дедім отыз бес мың сондай шығар құрбандыққа сосын сосын жеңілденесің дедім сосын ойланып ойланып қысылы енді қысылып жатыр енді больницқа апарайын деп жатырмыз сосын бір кезде ол берді ақша отыз мың берді сосын менің балам үш мыңды қосшы сен айттыңыз, звондадың ғой сіз кізі айттыңыз отыз үш мыңға тоқталуға болады сөйтіп жібердік сөйтіп жіберіп едік сосын енді оған енді болмайды туыстары больницқа қызы келіп больницға жатыып әке деді апарып қойды тоғыз күн тоғыз күннен соң сол індеттен құтылып шықты жақсы несі бәрі жақсы болып шықты сол не? оған біреу сойдық па екеу сойдық па еңше... оған біреу сойдық сосын алдында мен өзім құрбан шалғанмын өзім өзімізге Ет, екеу ғой аа сөйтден кейін ол кісі кәдімгі жақсы болып шықты өкпесі неше жетпіс жетпістен асып кетті қылдап жүре алмай немен апардық қой жүре алмай апардық қиналып жоқ ана больницадаа сен қатты ауырып жатыр дедің ғой құран қатты ауыр иә қүр... қатты ауырды содан бері қарап жақсы болып тоғыз тоғыз күнде шықты аруақтың қыспағы болы бар ғой онда да енді жүректі сүйінбай ата сол сүйінбай ата жүректіс бірақ тыңдағысы келмейді иә сол содан кейін мен мен енді менді де тексерді ғой врачтар ол, ол ауырған соң мені де қызым больницаға жатқызып төрт күн қой қойды төрт күн жаттым емделген жоқпын сосын шықтым да енді барып тексеремін ғой түрлі жерін тексергенде менде анау алдында қант болған сосын қантым көп болды жаңа зоб болған ешқандай бәрі орнына түсті Да, белгілері жоқ белгі жоқ күллі он бес күн мені тексерді күллі диагнозын бәрін өткізді бәрі жер жақсы деді н ата жолынан келіп иә иә тәуба міне осы сол so, кезде сен неше қамшы алдың мен ол кезде бес қамшы алғанм бес қамшы міне mm -hmm. осы жуырда алтыншы қамшы өттім енді жақсы қазір енді осы қазір міне ата жолына қарсы шыққандар бар қарсы қар шығып ыыы алауыздық деп то ағаға сондай е не үшін кісі бізді ғылым мектебін ашып қазір міне құран кәрімді он екінші рет оқып жатырмын кезінде бұрын бұрынғы бұрын арта жолында мен бір бір ақ рет оқып шықтым бір рет ека оқып шықтым оның өзі қиналып оқитында қазір оқығым келіп тұрады ата жол ата жолының кітаптарын жазбаларын оқыпватырмыз содан анда сандық белгілер бар сонда айтып кетейін хикмет өрлеу кітабында бізге бір зікірде түсті анау адамдардың енді адамдар туғанда жұлдызбен туады ғой әрбір адам алла тағаланың иісімен сонда туған күні туған айымен санағанда үм, бір үш сан үш сан шығады сонда туған күнді қосқанда бір сан шығады сосын туған жылды қосамыз онда екінші сан шығады сосын екі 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 санды туған күн мен жылды қосқанда үш сан шығады сол үш санды ашып кітапты кітапты оқысақ кіаптың сол сандар он он дейді бес дейді жиырма соны алып оқысақ анау адамның тағдыры адамның қате істеген осы өмірде неше қателігі сосын қандай өзгеріс не істеу керек соны соны со, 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 сондай жазылады соны адамдарға былай келе жатқанда түсіндірсең көздерін жасап жылап кәдімгі менің тағдырым шын қалай бұны дәл келіп тұр солай қанша адамда солай келіп тұр абай атаның зікір өлеңдері ғой иә yeah, өрлеу он оның ішінде құран кәрім бар абай атаның шәкәрім атаның несі қосылған ғой зікір кәдімгі зікірден түскен сол ақпарат зікірде аруақтардың үні yeah. ғой бұл иә содан тағы айтайын мен сол денсаулықтың арқасында мен міне қазір алпыс беске келсем де қазір мынау озерный деген ауылда бір жарым айдай болып қалды сол жақта барып ыыы баршын білек білек, білек баршын несіндеу оқытуында сонда қазір оқып ватырмын қолөнер өнер жүннен жүннен не қырық қырық не үйретіп жатыр бізге қырық бұйымдар бұйымдар шығарыпватыр гүлбаршын ханым мырза тоғайбай мырза екеуі соның ішінде шапан бар иә қойдың жүнінен шапан бар не жүннен бас киім аяқ киім ыыы іш киімге дейін істеледі анау қазір ауыр көп қой не көп көп сол ауруларды қазір онколог жаман аурулармен соны кеуде кеуде ауыратындар қазір көп жастар Соғанда да кеудесіне не көмегі бар иә іш киім анау геморрой көп жаман аурулар сол көмегі бар аяқ киім аяқтан иә варикоз сондай көп аурулар емделіпватыр Ә, бас киім бастан сары ше сар. біздің көп адамдар содан алды ғйде yeah. иәиә шапан, yeah, өз, шапан өзіме иә yeah, бәрі yeah. барлық киім қазір сол жүннен өзім не қазір сол жақта үйренгенім ә, бас киім мә мәс, пима, пима, пима басып жатырмын балаларға басып ватырмын одан ем дүр, ем түседі біздің қолымыздың қуаты білек таза немен істелген ол бәрі біздің қолымыздан өткен ата жолының бәрі ем киген киім ішкен асты бәрі сол таза ем болады сол енді анау жаңағы тоғайбен мен гүлбаршынға айтқым келді оларда да не алла тағаланың мен несімен құдіретімен келген ғой ол кісілер осы жаққа өздері түркістаннан келген келіп осы тегін оқытып жатыр тегін енді қазір жатыр біраз шәкірт шығарып ватыр ә, неден енді ағаштан ағаштан ашып аяқ киім қазір басады. Ағаштан қандай бұйым біздің қазақтың астаулары тостақандарын қазір күллі ыдыс аяқ күллі ыдыс аяқ біздің сол неден болады сол таза таза өнім таза ағаштан соны ол кісілер қаңтардан бастап ашайын деп жатыр соған шақырыпватыр кімде жұмыс жоқ келіп содан ол жерден не береді андай несие береді несиере несие бергенде үкіметтің ата мекен жоспарында бар сол сол жерден береді ол қайтарылмайды тексереді қайтарылмайтын ә, несі бизнес несі жоқ енді егер ол жеке мекеме ашса жұмыс істесе қолынан келсе жоспар жазса үкімет орындары қарайды да несие беру иә сондықтан ана бір орыс әйел туралы айтып едіңіз сол жерде біз енді сонда тұрыватырмыз бір бір үйде жалға алып со жерде анау да, бір көрші орыстың әйелі мен анау зікірді қоямыз ғой таңертең кешке сол иә не ол, ол апай орыстың лидия михайловна деген біздің неміздің екінші үйде еті тұрады ес, ес, ес көрші қабырғада қабырға естіледі соны зікірді қойғанда бірінші келгенде айтатын мен ұйықтай алмаймын ауру көп екен қанты да бар неше түрлі ауру бар ол кісіде мен сосын мен айттым сіз енді мынау бас орамал ораңыз дұрыстап бұрын орыстарды ораған орам бен, бас киімсіз жүрді ғой ол бас киімсіз жүрді шалбармен жүрдік мен бұлай болмайды дедім сіз енді біз бұрын ата бабаларымыз сіздің де біздің де бәріміз киініп жүрген сосын ол кісі айтады мен ұйықтаймын қазір сіздің молитва естиймін дейді зікірді Зықырды. зікірді иә зікіріңізді естіп сонымен дейді ұйықтаймын жақсы байым, дейді оянбаймын дейді и қорықпаймын дейді, қорқыныш кетіпті дейді сіз сізбен сөйлескім келіп тұрады дейді Ке, бір күні өтіп барсам кір кір шай ішейік дейді маған сіздер мен сіздермен шай іше алмаймын уақыт жоқ біз оразамыз біз өзі ө біраз ораза ұстап жүреміз дің құдіреті ғой құдіреті иә yeah, соны енді жалпы қалай ойлайсың осы ол, ата жолы керек па қазақ ата жолы керек бәрін қазақ еліне керек қазақ бұл қазақ емес басқа ұлттар сұраныватыр басқа ұлттар орыстар жетеленіпватыр қанша орыстарды тазартыпватырмыз мм mm -hmm. сондықтан керек деп ойлаймын денсаулыққа көмектеседі Дәрдірі... дәрігерлер көмектесе алмаған yeah ауруларды иә yeah, иә yeah. ем шипа жүріп жатыр солай ғой отаусыз емделіп жатыр қанша ауыру отаусыз он екі мүше бізге аманат ана дүниеден ана дүниеге апаруға hmm. бәрі жұмыс істеу керек енді біз қазір кішіордада отырмыз ғой көрдің ғой қамшыға қанша адам келге иә yeah, қанша адам келіп бәрі қуанып айтып өздерінің несін аллаға разылы разылығын айтып кетіп жатыр ғой мына жерде жақсы ризалығын иә yeah, аллаға риза бірінші осы бірінші, бірінші алла екінші сосын тоғберген аға мм hmm жарайды баян сұла біраз сөйлестік бүгінге иә біраз жақсы әңгіме айттық көрермендер естіп естер ойланар енді айтайын дегенім мынау алауыздық деген ол біздің ата, ата сал дәстүрімізге несін пышақ балтамен шабу ғой ол ертең бізде қанша міне адамдар жақсы болыватыр бұл кісінің тоғберген ағаның айтуымен үйретуімен бізге бұл кісінікі жақсылық айтады құранның құранды айтады құран дәріп мен де қазір көп құраннан ә, не көп құранды оқып түсініп ватырмын құран түсіну оңай емес құранды оқу деген түсіну деген ол алланың сөзі оны жеткізуде соны сонымен қазір біз енді ертең ұрпақ тәрбиелейміз мынау қазір қазір мынау ұмытылған сал дәстүрімізі орнаы атқансың ертең немерелеріміз шөберелерімізге ертең қалдырған мұра ғой біздің иәәертең олар бізді алып біздің немізді жалғастырады біз бұрын ата әжем, әжемізді көріп ата әжемізді көріп өстік ол кісілер құран ұстады ол үйден шыққанда мен осы оқып жүргенде маған ясын сүресінен бір бір екі нені жаттатқызған қиналғанда емтиханда ая аяттарда енді қазір ол өзім қазір білем, ол ясын сүресінің арасы ішінде бар екен сол таптау тауып алдым сол кішкентай кезімде маған бірінші Әді, екінші класс оқып жүргенде әжеміз үйреткен оқыңдар бұл бізде не болған жоқ мынау ертең басымызға құран оқитын адам болмайды деп а сен әжеңді әжем, әжем, көрдің әжемді. әжең қалай киініп жүрді әжелеріміз осылай біз сияқты киініп жүрді тақуалы ол кісілер шешінбейтін тақуа кісі жазы дәретпен намазбен ол неге түнде тарауыққа апаратын қолдарын жетектеп әжемді иә yeah, таяқтарын ұстап бірге барып жүретін да сонда тыңдайтын көретін намаз оққан сол бәрі бізде иман жүрекке қалды сосын оқу бітіргенсоң жетпіс жыл орыстанып бізге бога нету деп орысша орысша мектептер қазақ мектеп жалы орысша мектепті мен өзім оқыдым қазақшаны оқыдым да сегізден бастап орысша оқыдым басқа жерге бардық та орыс мектепқазақ сол он мектеп орысша енді институтқа түстім сельхоз институтқа осы л мен тағы да орысша маған орыс тілі үш болды төртте беске оқыдым да орыс тілін енді меңгере алмадым орысша қиын болды сол сөйтіп сөйтіп енді да біз кішкене тілден тілден айырылып қала жаздадық советс не деді ғой советский союз болады деді а, а, не нация болмайды деді бізде солай тәрбиеледі ғой орысша енді біз өз негізімізге қайтып келіп жатырмыз ғой тәуба қайтып кел жатырмыз қазақ тіліне дәстүрімізге yeah. бұның қандай жаманшылығы бар ешқандай жаманшылығы жоқ міне қазір немерелерімізді қазақша оқытамыз қазақша сөйлетеміз үйде де қазақша басқа ұлттарда өзімізге тартып жатыр yeah. олар да қуанып тыңдап жатыр ғой естіп жатыр орыстардың өзі айтады қазір бізге қазақша үйрену керек деп айтып жатыр анау людия михайловна маған айтады сәлеметсіз ба мне қазақша үйрену керек деп жатыр сол орыстың рахмет иә ол енді үйде атқан ана Ана намазды естіп зікірді ға. оның жақсылығын көріп жатыр ғой а мен сосын ана, та... бас ауруы кетті қорқынышы кетті ға... деген сияқты енді дәрі дәрі азайтып жатыр мен дәріні азайтыңыз дедім жақсы еді мен оған анау су үшкіріп оның аурулары көп қой ол кісінің онда көп ауру алпыс сегізде өзі ауру көп мен айттым мына суды шүкіреп беремін сол суды ішеді зікірге қойып суды қоямын да соны содан ол қазір дәріні азайтып жатырмын де мен айттым азайтыңыз дәріні мүлде аайта тағы бір не айтайын хикметі мен екі мың бесінші жылы сол бір түркістанға көр зинаида иванова деген орыс сапарын көршім өзі келеді шыраққа келеді қуанып келеді біздің үйге шыраққа сосан кейін бір күні айтады мен мендейді намаз үйретіңдер маған дейді кәдімгі түркістанға барды ол кісі жетпістен асты қазір ол кезде енді жастау болды алпыс бес алпыс алты кез болды ма сосын маған намаз үйретіңдер мен айттым мен намаз хочу учиться оқығым келеді дейді содан келеді да не семейдің суына барды қарасай батырға бәрі жегібізбен барады өлең айтып барады кәдімгі <қадымғы>. аталарға өлең айтып барады сосын айтды сүйінбай ата кәдімгі түктібай түк тү ата жаттап алған айша биби деп сосын түркістанға барғысы келді өзінің пенсиясы аз болды сосын маған айтады мен пенсиям аз не істеймінай ә, торт жақсы пісіреді біздің үйге шыраққа торт пісіріп әкеледі сосын бір күні айттым динаида ивановна сіз говорю ы ә, торттыңыз пісіріңіз мен онда әкімшілікте жұмыс істеймін мен айтамын сатып берейін сізге ол кезде торттың құны бір мың теңгеонбс он бес шақты торт істеп сатты мен сатып бердім мен телефонмен айтамын сөйтіп он алты мың ақша құрбандығын сол кезде құрбандық он алты мың жинап алды түркістанға барды жинап өзің сондай сондай мен хикмет ойақ әлі бар бар тірі жақсы сол келет содан кейін оның і қарым қатынас бар қатынасамыз көргенде амандасып қуанады мына бес атаға барып жүрдім неше мына бес атаға осы астанаға біраз барды өлең айтып баратып келгенде өлең айтып келеді сосын келгесін шай береміз ғой тамақ ішеді үйден кеткісі келмейді ой спасибо спасибо вам тәубә сөйтіп кәдімгі нетіп былай сондай сондай не жақсы ондай көп мен көп орыстарды жетеледімы орыс болсад қазір де кітабын шура деген менде ауылда инсульт алған не ана дүниені қайтып келді сол келіншек қазір өрлеу кітапн сатып алып жатыр оқып қадым ем жүріп жатыр қазақшасын оқып жатыр қазақшаны басқа орыс ша қой с сонда қалайоқиды оқиды ем жүрген <и> мен мені шақырады келші біздің үйге келеді мен біздің үйге келсе анау кәдімгі нетеді ыыы ә, несі көтеріледі бір қуаты көтерілеі ме күш кіреді сонда айтады мендесен сені көрсем маған жақсы болады дейді сол қо, қайта қайта оқыпжатыр ана өрлеуді қайта қайта орыстар оқып жатыр баян сол осы ата жолының құндылықтарын дәріптеу керек қой дәріптеу керек көршілерге де үйрету керек кереметін көрсін солай емес пе иә енді өзімізге жақсы болған айтқымыз келіп тұрады жақсы сондай жақсы енді ол mm -hmm. жақсы ғой енді сондай орыстар мен де ылғи орыстар желеп жатырмын менің ауылым орыс ауыл қазір енді қазақ болып жатыр жібек жолы ауылы қазір он жеті мың халқымыз бар енді қазір орыстар бұрынғы тұрып тұрыпжатыр и бәрі енді сол м mm -hmm. рахмет аха жақсы баянсұ бүгін мен ойлаймын жақсы қызықты әңгіме болды м саған рахмет осы әңгімеңе осымен аяқтайық бүгінгі иә аяқтайық аяқтайықи аман сау болыда